Номері 8-ші дәріс. Тақырыбы: компьютердің қоректену блогы және порттар. Жоспары: компьютердің қоректену блогы, 2-ші порттар. Компьютердің қоректену блогы электр қоректенудің 2-ші көзі. Компьютерлік түйіндерді тұрақты токты электр энергиясымен қамтамасыз ету үшін, сондай-ақ қажетті мәнге дейін желілік кернеуді түрлендіру үшін қолданылады. Қоректену блогы қоректенуші кернеудің азғантай кедергілерінен қорғау және тұрақтылау функциясын орындайды. Вентилятор болғандықтан дербес компьютердің жүйелік блогының ішіндегі компоненттердің салқындатуына қатысады. Компьютерлік жүйелердің күрделігіне байланысты қоректену блогы қуаты 50 Вт пен 1800 Вт аралығында болады. Қоректену блогы 220 Вт 50 Гц немесе 120 Вт 60 Гц желілік айнымалы кернеуді 3,3 плюс 5 және плюс 12 Вт тұрақты кернеуге түрлендіреді. Қазіргі электронды компоненттер плюс 5 вольттан аспайтын қоректену кернеуін қолданады. Бейнекарта, орталық процессор, солтүстік көпір сияқты энергияның ең көп пайдаланушылар аналық тақшада немесе бейнекартада орналасқан плюс 5 вольт, сондай-ақ плюс 12 вольтты қатардан қоректенетін екінші түрлендіргіштер арқылы қосылады. 12 вольт кернеу анағұрлым қуатты пайдаланатындарды қоректендіру үшін қолданады. Қоректену мына кестеде қоректену блогының форм факторлары мына неде көрсетілген, олардың пайда болған жылдары және қоректену ұңғылары көрсетілген. Сондай-ақ әдетте оларды қолдайтын жүйелік тақша форм факторлары мына кестеде келтірілген. Ноутбуктер үшін қоректену блогы аккумуляторды зарядтау үшін, сондай-ақ аккумуляторсыз қоректендіруді қамтамасыз ету үшін қолданады. Жасалынуы бойынша ноутбуктың қоректену блогы көбінесе сыртқы блок болады. Ноутбуктың сыртқы қоректену блогына бірдей стандарт жоқ, сондықтан қоректену блогы өзара алмаспайды. Ноутбуктердің қоректену блогының ерекшеліктері: ноутбук өндірушілері әртүрлі қоректену қосқыштарын пайдаланады. Олардың көптеген түрлері бар, бірақ олардың бірнешеуі ғана кең таралған. Қоректену кернеулері әртүрлі, әдетте бұл 18,5 вольт немесе 19 вольт, бірақ кернеуі 15 немесе 16 вольт, 19,5 вольт, 20 вольт немесе 24 вольт болатын нұсқалары да бар. Қоректену блогы компьютердің қаншалықты қуатты болуы керек екеніне байланысты 3,16 ампер, 3,42 ампер, 4,74 ампер, 6,13 ампер, 7,19 ампер ток беретін максималды шығу қуатымен ерекшеленеді. Ноутбуктың қуат көзін ауыстыруға сақтықпен қарау керек. Алмастыратын бірдей полярлыққа ие болуы керек. Қоректенетін кернеудің айырмашылығы жарты вольттан аспауы керек және жеткілікті қуатқа ие болуы керек. Әйтпесе бұл ноутбуктың істен шығуына әкелуі мүмкін. Әртүрлі модельдер мен әртүрлі өндірушілердің ноутбуктеріне арналған әмбебап қуат көздері де бар. Мұндай қоректену блогында қосылуға арналған кернеу мен ауысымдық істікшелер жиынтығын өзгертетін ажыратқыш қосқышы бар. Порттар корпустың алдыңғы немесе артқы тақшаларындағы ұңғылар. Оларға әдетте кабель арқылы әртүрлі құрылғылар қосылады. Порттарға қосуға болатын құрылғылардың саны мен типі компьютердің порттарының саны мен типіне тәуелді болады. Дізбекті порттар. Мәліметтер байтын құрайтын биттер дізбекті порттар арқылы бірінен кейін бірі жүйелі түрде беріледі. Өз уақытында бұл артықшылығы болып саналған, өйткені мәліметтерді жеткізу үшін бір өткізгіш жеткілікті болған. Дізбекті порттардың ұңғыларының 9 немесе
25 түйіспесі бар екі типі болады. Бұлар ең баяу порттар. Олардың орнына USB порттары келді. Дизбекті портқа арналған кабельдер жіңішке әрі арзан, алайда жалғыз өткізгіш арқылы дизбекті берілгендіктен дизбекті порттың жылдамдығы параллель портқа қарағанда 8 есе аз. Параллель порттар. Байтты құрайтын барлық биттер параллель порт арқылы бір мезгілде беріледі де, мәліметтерді 50-ден 100 секундына килобайт жылдамдықпен жіберуге мүмкіндік береді. Параллель порттар көбінесе жиірек принтерлерді қосу үшін пайдаланылады. Олар басында осы мақсат үшін жасалған. Алайда құрылғыларды қосу үшін стандартқа айнала бастаған USB порттары оларды тездетіп ығыстыра бастады. USB порттары. Қазіргі заманғы құрылғылардың көпшілігі компьютерге әмбебап дизбекті өрім бойынша қосылады. Бұрын барлық қажетті құрылғыларды қосуға дизбекті және параллель порттар көп жағдайда жетіспеген. Осындай қосылудың жылдамдықтарда ең жақсы дегенде қанағаттанарлық болған. USB порты еш қиындықсыз компьютерге 127 құрылғыға дейін қосуға мүмкіндік береді. Ал USB 2.0 өрімі 480 секундына мегабитке дейінгі беріс жылдамдығын қамтамасыз етеді. Жаңа құрылғының жүктелуі қалай 90%-ға жетісімен оны тануды тежейтін компьютер өрімді пайдалануды басқарады. USB құрылғыны қосқан кезде операциялық жүйе оны автоматты түрде анықтайды. Егер де жаңа құрылғы қосылса, онда операциялық жүйе пайдаланушыдан арнайы бағдарламаны сұрайды, немесе операциялық жүйенің драйверлер кітапханасынан үйлесімді драйверді пайдаланады. Егер де USB құрылғы әлдеқашан орнатылған болса, онда ол жүйемен танылады да бірден компьютермен мәліметтер алмаса алады. Ethernet порттары. Телефон кабеліне арналған үлкен ұңғыға ұқсас және желілік тақшада тұрады. Оларға 8 өзекті қос өрім желілік кабел қосылады. Ethernet портын телефонды немесе модемді қосуға арналған ұялармен шатастырмаңдар. Модемге арналған порттар кіші, оларға 2 немесе 4 түйіспесі бар ұңғылар қосылады. Ethernet порттары әдетте арнайы таңбалармен ең таңбаланбаған. Қорыта келе бұл дәрісте қоректену блогы туралы түсінік берілді. Ноутбуктер үшін қолданылатын қоректену блогы және олардың қасиеттері туралы айтылды. Сондай-ақ қазіргі кезде қолданылатын порттар туралы түсінік берілді. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары берілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.